Ассалаумағалейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз бүгін сіздерді талай жыл елді басқарып, әкімде болған, қолына қалам ұстап, ақында болған, тіршілігін түзеп, құлшылығын үзбеген Таспауов Әуез ақсақалдың шаңырағымен таныстыратын боламыз. Арнамызға уақыт арнап, берекелі шаңырақпен бірге болыңыз ағайын. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Аман, қалайсыздар? Ассалаумағалейкум. Көрлесіңіз. Ассалаумағалейкум. Сізсіз. Не барақта алсын деген мақсатым, Ассалаумағалейкум. Отыра беріңіз. Әңгімеңіз бұл жерге жоқ бұзып ата? Ой, кел айналайын, кел. Кел төрмет айналайын. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Кел кел. Төрден орын ал. Рахмет. Орын алайын. Кәне ау, мен береке болсын, жақсылық болсын. Жүрген жерің мереке той болсын. Амин, Аллах. Я, ел жұртың аман ба? Шүкір, шүкір Аллаға. Ауыл аймағың әмілен сен ба? Ойдағыдай бәрі керемет. Бота, тайлақ, бәрі аман ба? Бәрі тамаша ата. Алла разы болсын. Рамазан айы қабыл болсын, оразаларыңыз қабыл болсын, ниеттеріңіз қабыл болсын. Өздеріңе де қабыл болсын. Рахмет. Басылардың телеарнасынан берекелі шаңырақ деген бағдарламамен сіздің шаңырағыңызды жұртқа көрсетейік деп келіп отырмыз ата. Ой, рахмет, бәрекет ап. Өзіңізден кішкене сұхбат алайық, ақыл сұрайық деп келдік ата. Қадамың оң болсын, қарағым. Жарайды, ондай жағдай болса әңгімелеп берейін, айтып берейін, бала шағаммен таныстырайын сендерді. Мына отырған менің немерелерім, қыздарым, келіндерім, балаларым, күйеу балам бәрі отыр. Мына немерелерім, жиен балаларым қасымда мінекей бәрі отыр. Мына отырған таныстырып отырайын, мен өзім атым Әуез, фамилиям Таспау, 1945 жылы туылғанмын. Мен соғыс жылы аяқталғанда туылғанбыз. Әлі мені жасым 72-ге келді. Мінекей Құдайға шүкір, тоба дейміз, Аллаға шүкір дейміз, осындай күнге жеткізгеніне де. Бұл өмірде не болмады, түрлі-түрлі жағдайлар болды балам. Әлі енді оның бәрін, осының бәрі оңайшылықпен келген жоқ, бәрі тәрбиеменен, еңбекпенен, бір өзім емес, әрине қасымдағы жолдасым қоса екеуміз еңбек етіп, осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Мына отырған менің бәйбішем Перизат Әуелбекқызы, 1949 жылы туылған, өзімнен 4 жас кіші. Одан кейінгі ұлдарым мен қыздарыммен таныстырайын. Ана отырған қасындағы отырған Мұхтар ұлым 1973 жылға мемлекетте қызмет атқарады қазір. Ана отырған оң жағымда отырған балам екінші ұлым Әнуар. Менің екінші ұлым кәсіпкер үлкен. Үшінші ұлым ана отырған бала спорт школында жұмыс істейді. Аға тренер қала бойынша бокстан. Денесінен көріп тұр ағамыз. Өзі уақытында Қазақстанның чемпионы болған. Ай, бәрекет. Мінекей енді уақыт сәті келіп, бала тәрбиелеп, өздерінің ізбасарларын тәрбиелеп атыр. Ана отырған қызым Айгүл, дәрігер. Қазір мынау жұқпалы аурулар емханасында дәрігер болып қызмет атқарады. 10 жылдай болып қалды қызмет атқарып жатқанда. Ана отырған жанымдағы отырған бала, менің күйеу балам Әлішер, қызымның жолдасы. Бір қызыңызды берген? Бір қызымды бергенмін, мен өзім бір қызды. Алладан сұрап алған бір қызым бар еді. Бәрекет. Құдай шүкір, тоба. Әркімнің қызы осындай ақ болсын, бірақ әркім өзін өзі мақтап жатсын, бірақ менің қызым біреу болса да бірегей қыз. Ал енді мына отырған менің немерелерім. Құдай қаласа болашақ Қазақстанның көп спортшылары, азаматтары болады деген сенімді үміттеп отырмыз. Алладан сұраймын. Үмітіңіз ақталсын, Құдай қаласа. Рахмет айналайын. Міне осындай біздің жағдайымыз. Барлық оқу озаттары алтыншы жылға бітірмекші болып отыр. Кілең беске шықты, 8-ші класты бітірді. Ана қызым 6-шы класты бітірді. Бәрі оқу озаттары. Даниял да сондай оқу озаты. Астанадан келіп отыр бұда. Міне осындай біздің бар байлығымыз. Енді өзіңізді ақсақалдың тәрбие алып отырғасын бұларда енді. Алма ағаштан алыс бітпейді ғой, Құдай қаласа өзіңіздің жолыңызды беріп. Мына біздің естуіміз бойынша сізде талай елдің алдында жүріп, билік айтып, елге ақыл айтып жүрген ақсақал екенсіз, Алла разы болсын. Рахмет. Мынау кітаптағы өзіңіз бе? Мына кітап өзім. 70-ге келгенімде артымда не қалады, не көрдім, не көрдім.
мен 70 жыл жасап не істеп не көрдім осы балаларыма ұлағатта іс болсын деп мына кітапты өзім өткен жылдармен сырласу ретінде шығарып едім. Бәрекелді. Баяғы өзі кішкентай бала ескіргеннен бері қарай кеше 70-ге келгендегі бар жиған дүнием барлығы байлығым осының ішінде. Осылай ренжіткеннен кейін осыдан ғибрат алсын, тәрбие алсын деген ниетпенен ішінен нанымдар бар. Шариғаттарында бар, басқадан да бар, барлық нәрседен хабардармын, соны жазып кіргізген. Өткен өміріңіз түгел кірді ғой. Осының ішінде кемпіріміздің екеуміздің кіріскен өміріміз, осы балалардың өмірі де бар, осының ішінде барлығы бар. Сондықтан да балаларым әйтеуір артымда өлмейтін нәрсе кітап емес пе? Бұл дүниеде өлмейтіннің бәрі кітап қалсын, ең болмаса сөз қалсын деген ниетпен жазып. Бәрекелді. Өздеріңіз үшін, өзім үшін бұл. Бұл сату үшін емес, басқа үшін, тек балаларым үшін. Ағайын туған жеңшат жылықтарым үшін. Өзің сияқты азаматтарға бір-бір кітап беруге құдай қаласа. Біз де сый алуға дайынбыз. Рахмет. Мына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оразада Рамазан айында көп сыйлық жасаған дейді ғой. Иә. Бір кітабыңызды алсақ, бізге нұр үстіне нұр. Енді мына жаңа чемпион деп бәрін айтып жатырсыз, бірақ өзіңіз ұқсап бір қолына қалам алып бірдеңе жазып жүрген, сызып жүрген немереңіз бар ма? Мына анау қызым бар. Бәрі. Өзі хабардар, әдеби нәрсеге жуықтау, көркем өнерпаз, әрі Астанаға барып, домбырамен үшінші орын алып келді. Ой, бәрекелді. Өткен жылы. Мына балам облыста екінші орын алды. Ой, мына балдарым қаланың ішінде екінші орын алды. Мына балам үшінші орын алды. Анау балам да үшінші орын алды. Әне барлығы не керек, құдайға шүкір тобы бәрі. Мына балаңыз екінші орын алды дейді. Екінші орын алды. Екінші орын алды. Мынау үшінші орын алды. Ол финалда екеуі кездесті. Екеуін шатастырасыз ба? Кейде өзіңіз шатастырасыз. Мынау біреуінің қалы бар, содан ажыратып айтпайды. Екі қырықтары да бұл егісі. Бар, атадан жұғады ғой. Менің әкемде болған екен. Содан енді жұққандар қалай. Облыста математикадан үшінші орын алды. Мына қызым да қалалық олимпиададан да қандай? Алтын ұрпақ. Алтын ұрпақтан жүлделі болып келді. Ал балаларым, ауызашарға азғантай ғана уақытқа алып, ауызашарға дайындық жасайық, дәрет алайық, намазға дайындалайық. Бәрекелді, құдай бұйырса бүгінгі оразамызды да ары қарай жалғастырайық ауызашуға. Бәрекелді. Ішке жүріңдер. Ей перзенттерім, мен білгенімнің бәрін сендер үшін кітапқа жаздым. Өзім 70 жылда осы мінез құлықпен өткіздім. Осы өмірден не көрдім, не оқып, не тоқыдым деп көп ойландым. Аз да болса ғибрат алсаңдар екен деп сендерге арнадым деп хат қалдырған екен әуез атамыз. Ұрпақ үшін қалам ұстаған ақсақалдың ұлт ішінде айтар әңгімесі аз емес екен. Аллаға шүкір, мынау еліміз тәуелсіз болып, дінімізді қолға алып, тілімізді қолға алып, қазіргі ұрпақтың әйтеуір көріп жатқан күні тамаша ғой. Енді Аллаға шүкір деп айтайық. Осы қазір мысалы ауыз ашайық деп бір дастарханның басында жиналып отқанымыздың өзі не деген нығмет. Енді мысалы сіз соғыс біткен жылы туылдыңыз, одан бері қарай мысалы заман қалай болды? Осындай бір дінге, жалпы исламға қатты бір қарсылық білдірді ма? Болмаса бір сіздердің кездеріңізде, жас кездеріңізде ораза тұту қаншалықты бір қиын болды? Ой, айналайын, біз соғысшылдың жеңіс жылы туылдық. Дегенмен өте қиын жылдар еді соғыс жылдары. Халықтың жағдайы да қиын, үкіметтің жағдайы тіптен қиын. Бірде аш, бірде тоқ болып, мынау қара нанға жармаған кездеріміз болды. Өзіміз ес білгелі даладан масақ теріп, шөп теріп сөйтіп қоректендік. Ал енді кез келген үйде бір дархан дастарханды кездестірген емеспіз. Ол кезде соншалықты жоқтың арқасы ма білмей, жұрттар үйімшіл еді. Бір мал соятын болса, бүкіл ауыл болып сол үйден дәм тататын еді. Соны азғантай болса да бөліп жейтін еді ынтымақтың соншалықта барлығы. Ал енді мынау дін жағына келетін болсақ, кәрі кісілер жасырынып оқитын еді. Ораза жасырынып тұтатын еді, дінді ашық жариялау ол кезде жоқ еді. Бір-бірінен қорқатын еді. Баяғы советтің қатаң бір
үштігі нәрсесінен қалғаныма адамдар бір-біріне Құран оқында жай келте ғана оқып, тез аяқтап кете беруші еді. Мешіт деген атаулымен жоқ еді. Әрбір мешіт, әрбір үй болатын. Қай жерде ораза тұтылса, сол жерде тәрбие оқып, сол жерден қалай жасын алып кете беретін. Оның бәрін көзіміз көрді. Демек, қазіргі күнімізге енді қанша шүкіршілік етсек? Қазіргі мына күнге шүкір тоба деу керек. Алланың мұндай көптеген жақсылықтарына шүкіршілік етіп, нығметтеріне шүкіршілік айту керек. Қазір не жоқ, барлығы бар. Тек адамдарды ынтымақ қана керек, басқа ештен сенің керек жоқ. Өткен жыл ғана мен қажылыққа барып қайттым. Қандай керемет дүние екенін өз көзіммен көріп қайттым. Өткен өмірімізде біз Пушкинменен балалық кезімізде Лермонтовтарды, Толстойларды оқып жаттап өттік. Соның орнына біз кеше Құран оқысақ, Құран жаттасақ деген өкінішпен қағбаның төбінде отырып мен өкінішке қалдым. Әттең менің өткен өмірім бекер болған екен деп. Не деген асыл дүниенің бәрі сол жақта жатқанын кеше көзімізбен көріп қайттық. Алла Тағала өзі оразада адамды аштықпен сынап, осындай әлсіреп тұрған кезде бәрі бір-біріне бауырмал, жылы жүзбен жымиып қарайды. Енді Алла Тағаланың бұл да үлкен білімі ғой. Енді қазір енді тәуелсіздік алғалы жағдай деп айтып жатырмыз. Қазіргі біз ата деп жүрген ақсақалдардың бәрі сол жоқшылықты көрді, соғысты көрді, басқасын көрді, ақсақал болып қалыптасты да. Енді осындай бір тыныш заманда болашақта бір ақсақалдық қалыптасуы мүмкін бе? Мүмкін, неге мүмкін емес? Мүмкін, бәрі бар, ынтымаққа келеді, бір-бірінің түсінігіне келеді. Бұна заманымыз осылай болып тұрса, қазір байқайсыңдар ма балалар, мешітте толып жатыр, ғибадат етіп жатқан азаматтардың әсіресе жастар көп. Неге бұл түңілеміз біз қазір? Анау совет үкіметі кезінде темекі шегіп, сәл жаман жолға жүргендер деді, кетіп жатыр бір-біріне кейін бірі. Ал оның орнын дүние дөңгелек дейді, айналып жастар басып жатыр. Қай мешітке бармасын, қазір қарашы мешітке сыймайды адамдар. Осы Шымкенттің өзінде 112 мешіт бар екен. Оның ресми түрде тіркелгені 102 мешіт бар екен. Осының бәрінің қайсысына барсаң да лық тола, жамағат тола. Әсіресе мынау жұма намазында, мына тәрбие намаздарында енді сыю мүмкін емес. Меккедегі әрбір көшенің бойында бір-бір мешіт болса деп осы күнде өзім армандаймын, құдайым. Солай болсын алда, солай жазсын. Демек, сол жастар иманына тұрақты болса, жақсы ақсақалдар шығады ғой. Шығады ғой. Жүрек таза болу керек, жүрек. Бәрекелді. Енді өзіңіздің отбасыңызға оралайық. Қанша жыл болды апамызбен отандасқаныңыз? Апаммен отандасқаныма биыл 45 жыл болды. 1972 жылы екеуміз қосылғанбыз. Институтты бітіргеннен кейін екеуміз қосылып, романтика қуып, шет елге өтіп кеттік. Сол жақта қызмет етіп, шет елдегі мына Өзбекстан 15 жыл екеуміз қызмет жасап, осы балалардың бәрін сол Өзбекстанда көрдім. Балаларды жүрген жерімді айтып отырамын, бірлікке тартып отырамын. Бөлінбеңдер, бөлінгенді бөлі жейді дегендей Төле бабам айтпақшы. Бөлінгеннің жүзі құрсын деп Төле бабам айтып кеткен. Бөлінбеуіміз керек, қайта бірлік болып қара қазақ, мынау қара шаңырақта Қазақстанды тек алға жетелуіміз керек. Жанұяда жақсы тәртіп болса, әр семьяда жақсылық болса, ол біздің Қазақстанымыз арғай дами береді деп ойлаймын. Бәрекелді. Қазіргі уақыттарыңыз қалай өтіп жатыр? Азынан кешке дейін, мысалы, апамыз екеуіңіз не істейсіздер? Бір кәсіппен айналысасыздар ма? Иә, айналайын. Мен мемлекетке 46 жыл жұмыс істеппін. Пенсионермін. 10 жыл болды пенсияға шыққаныма. 63-мде әкімдіктен жұмысқа шықтым. Ал кемпірім ағартушы, мұғалім болды, тәрбиеші болды. Сол Қазақстан болып өз алдына бөлінгеннен кейін кәсіппен айналысып кемпірім кетті, жолдасым. Дәл қазір айта берсек, үлкен кәсіпкер, балаларымыз болсын, өзіміз болсын, барлық нәрсе осы кемпірдің қасымызға жазып, осыны қолдай етіп, перизат фермалық шаруашылық кооперативін ашқанбыз. Фермамыз бар, қарамал ұстаймыз, қой ұстаймыз, сүт өндіреміз, фудмастерге сүт өндіреміз, күніне кем дегенде 700 литр, 1000 литрге дейін өткіземіз. Ал енді оның еңбектің зейнеті болады дейді, сол арқылы мінекей балаларымыз тоқ, өзіміз де тоқ, дастарханымыз да тоқ. Ешкімнен ештеңе сұрамаймыз, қайта халыққа жұмыс тауып беріп отырмыз. Қазір 20 шақты адамдарға жұмыс тауып беріп отырмыз. Сүт бекетін ашқанбыз, елдің жұрттың барлығы
жұмыс істей алмайтындар, жұмыс істеп әйел қыздар үйлерінде сиыр сауып сүт өткізеді бізге. Сол сүтті біз пұл мәселеге өткіземіз, бір жерден қорландырып. Солармен олардан 500 литр шықса, бізден 1000 литр шықса, 1500 литр сүт өткіземіз. Бұл деген менімше кезген адамның қолынан келмей үлкен кәсіп деп айтам. Сондықтан да кемпіріме рахмет айтам. Осының көп жағын өз алып жүреді, есеп қисап мәселесінің барлығын. Жаңағы жұмысшыларға ақша таратып отырады ай сайын, аванс береді бірінші, 15 күнде бір айлық береді, екінші 15 күн жаңа айлық береді. Елдер риза, біздер ризамыз. Мені қарағым. Ол фермаларыңыз ауылда? Ауылда, Төле би ауданында Қоғалы ауылы, Қоғалы ауылдық әкімдігінде Алшалы деген ел бар сол жерде. Сол елдің ортасындамыз. Өз алдымызға бақташымыз бар, өз алдымызға сауыншымыз бар, өз алдына қызмет жасайтын азаматтар бар. Бәрі нафақасын сол жерден тауып жеп отыр. Еңбек адал болса берекесі кіреді ғой. Міндетті түрде ол деген міндет. Еңбек адал болса, жүрек таза болса, береке Алла өзі береді. Не өсиет айтасыз? Мен кітабымда 22 таным жаздым. Өмірден танымдық, өмірде түйгенімді. Алланы бірінші Алланы тану, екінші пайғамбарды тану, үшінші Алланың кітабыне шын екенінде, Алланың бар екенінде уағыздап сол кітабымды көрсеттім. Екінші ата-ананы сыйлау, қалай сыйлау керек, не істеу керек, ата-анамен қалай жұмыс жасау керек. Олардың еңбектері туралы. Үшінші жастық пен қарттықты жаздым. Төртінші демалуды жаздым. Денсаулықты қалай сақтауды жаздым. Не керек осындай түрлі 22-де ең соңында керек болатын болса моншаға қалай түсуге дейінге дейін танымды. Өмірдің өзінің басымнан өткен жағдайды. Қай жағы жақсы, қай жағы бұрыс екен деп осы менің немерелерім, балаларым оқысын деп кәсіпті қалай таңдай болу керек. Үйлену жағы қалай болатын. Дос жарамен қалай айналысып, сауданы қалай жасау керек. Атбегі қалай болу керек, атпен қалай жұмыс істеу керек. Досты қалай таңдай білу. Мен осы таным, осындай танымның 22 түрін жаздым өзімнің ойымда. Бұл кітабымды менің оқыған тек мен басты мәселе өз жанұям болған менің, бірақ елге, жұртқа, ағайын, туысқа, жалпы халқым оқыса болады деп жаздым. Екінші кітапты мен ары қарай бастадым, бірақ аяқтаған жоқпын. Құдай қаласа өмір берсе, осы жолымнан таймаспын, осы жолмен жүремін деген ойменен ендігі кезде діни жолға көбірек көңіл бөліп жатырмын бұл кітабымда. Алла разы болсын, Құдай қаласа еңбегіңіз жанып, ұрпақтан күткен үмітіңіз орындала берсін дейміз. Рахмет. Апа, енді ақсақал деп бұл кісіні сыйлап келдік дегенмен шаңырағымен енді танысып жатырмыз. Көп нәрсе әйелге байланысты ғой. Бір отбасыда бір берекесі жағдай орнаған кезде бір қандай шығуға жол іздейсіздер, қалай шығасыздар? Еркек сыйлау ол әр әйелдің парызы. Ол сен кім бол? Сен кәсіпкер боласың ба? Жоқ, басқа ғалым боласың ба? Ер азаматты бірінші сыйлау, бірінші орында қою керек. Санасу керек, сырласу керек. Сосын қателескен жері болса түсіндіріп, оңаша айту керек. Мен енді өзім ойлайым, 45 жыл өмір сүру оңай бір ер азаматтың несі, сол міне осы жанұяның абыройын сақтау менің бастапқы міндетім болды. Басында осы келін болып түскенде, жан селінен келін болып түскенде. Міне бір осы екі елмен жанысыда Дихангүл Ұзынарық деген бар. Енеміз бірінші сол Ұзынарыққа шыққан екен, оның кейін екінші Дихангүлге шыққан екен. Сол енеміздің айтуымен екі елмен де араласып, екі елінің де келіні болып отырмын. Әжесі болып отырмын, былайша айтқанда қазір. Бесікке салу, құдалыққа бару біздің жолымыз. Алланың берген мына үш ұл бір қызы, келіндеріме де ырзамын, себебі біраз жолын көрсетіп, тәрбие бергеннен кейін өздері осы шаңырақтың тірлігін бәрін алып кетті. Сырласымдай, мұңдасымдай, өзімнің қызымдай. Бір қызым біреу болғаннан кейін оларды өзімнің қызымдай жақсы көремін. Үш келінім бар. Астанаға барсам, ана келінім жақсы қарсы алады. Мына жақта мамалап бұлар жүреді. Қалай оларды жақсы көрмеске? Сондықтан мен бақытты анамын деп есептеймін өзімді. Ал енді мына немерелер Алланың берген. Өте бір керемет. Осыларды биіктерден көрген сайын
мен арманым орындалғандай болып тұрады. Әрі де болса, осы қартаймасам, осыларды биіктен көре берсем деп ойлаймын. Қажы Тәукенің арқасында әйтеуір осы берекелі отбасы отырғанымыз. Осы бірінші бұксының жақсылығы, қала берсе осы балаларымның жақсылығы, келіндерімнің, қыздарымның, күйеу баламның жақсылығы. Мысалы сонда әйел азамат бір қызмет жасамас бұрын күйеуін риза қылып, күйеуін жаңағы жоғын түгендеп барып шығу керек сияқты ғой сонда. Әрине. Күйеуі разы болмаған әйел көшеге шықпай қойса да болады ғой. Көшеге шықпай қойса да болады. Бұл кісі қызметте болып та, сосын енді әйтеуір сол бір дүкеніміз бар. Оны жұмыс істеу керек, балалар жас ол кезде. Сосын бұл кісі рұқсат береді, өзің басқарып, өзің істей бер, есебін тапсаң дейді. Ал енді басында жетіспеушіліктен бастадық, кейін ол бизнеске айланып кетті. Сол түрлік әлі жалғасып жатыр. Енді оны балаларымыз шетінен қолымыздан жеңілдетіп, қолымыздан алып жатыр, істеп жатыр. Елбасына үлкен рахмет осындай заман, соғысының арқасында болып, тыныштық заман орнағанына. Тыныштық заманында өмір сүріп жатқанымызға Аллаға мыңда бір шүкір. Бәрекелді. Енді осы шаңырақтан береке кетпесін. Мереке көп болсын Құдай қаласа. Қазір енді ортаншы ұлдың қолындасыз осында, иә? Бәрекелді. Әнуар ағамыз ба? Иә. Әнуар аға, Алла разы болсын. Ата-ананың разылығы, Алланың разылығына береді Құдай қаласа. Енді осы атамыз бен апамыз жаңа көз тимесін деп жатырмыз әйтеуір. Ата деуге, әже деуге қимайтындай жағып жас екеуі де. Енді осы кісілердің қандай қызметінде болып жатырсыз, қандай жағдайын жасап жатырсыз қазір? Енді бауырым, ата мен ананың орны бөлек, өзің білесің. Иә. Бізді өсірді, туғызды, оқытты. Әлі міне кішкентай бала сияқтымыз өзіміз. Балапыз әлі, әкешеміз міне Құдайға шүкір аман есен көз алдымызда үйде отыр, міне анам ақжаулығын жауып немерелерінің қуанышына бөленіп отыр. Әкем үлкен елдің не только біздің әкешеміз, ол бүкіл ауылдағы үлкен ақсақал болып міне елдің тойын ашып, мысалға батасын беріп отыр. Біз өзімді бақытты деп есептеймін. Міне бауырларым отыр, қарындастарым, міне әкешем жеткен жері Құдайға шүкір 4 баладан 13 немере көріп отыр. Иә. Мен өзімді әкешемді қартайды деп есептемеймін. Маған сол баяғы жап-жас әкешем. Енді, конечно, ондай еркеліктерін көтересің, уже жағдайын жасауға тырысасың. Бақыт сода ғой. Әкешің аманшылығы. Біз неге мен өзімді де үлкен кісі деп есептемеймін. Жасым 42 келді, бірақ үлкен кісі деп есептемеймін. По себебі міне өміріміз Құдайға шүкір әкешеміз алдымызда. Артымызда балалар өсіп келе жатыр. Құдайға шүкір мына әкешем барлығына. Осы кісілердің аман болсын. Кейбір кезде әртүрлі ой келеді, қалай бұл жастар кеп жатыр деп ойлайсың. Сол кезде бір қиналасың, қалай бұл сонда деп. Өмір, бұл өмір. Бірақ Құдайға шүкір аман есен біз міне қу тіршілігімізді жасап жатырмыз. Оразамыз ұстап жатырмыз бірігіп әкемнің қасында. Үлкен көптеген ақылды дана әңгімелерін тыңдаймыз. Содан сабақ аламыз жаңағы. Әке көрген оқ жанар дейді ғой, Құдай қаласа тура осындай ақсақал болғыңыз келеді ғой. Алла қаласа айтқаның келсін бауырым. Құдай қаласа. Енді жаңа атамыз айтып жатыр, үш ұл бір қызым бар деп. Сіздің өз бауырларыңыз бен бауырмалықтарыңыз қандай? Жалпы мысалы үш ағасы бар, қарындасы да бақытты ғой енді. Қалай қарайсыздар жалпы? Әкемнің бізге енді айтатын нәрсе, бізді өте ұйымшыл тәрбиеледі. Өте ұйымшыл тәрбиеледі. Міне бәріміз, бізге семьямызда бір бірімізге қарыз беру деген нәрсе жоқ. Берсең былай бер дейді. Иә, тегін бер. Себебі ол бәрің бірдейсің дейді. Сонда солай басынан тәрбиелеген, бір бірімізді сен өліп тұрамыз бір бірімізге. Бірім жетіспесек бір бірімізге көмектесеміз бір бірімізге. Ол шын әңгіме. Бауырмашылдық ол бірінші. Әр жиында әр мереке болсын, жақсылық болсын, осылай жиналып әкешінің алдында. Әкем не десе бәріміз жиналып отырамыз осы жерде. Сол сондай жағдай. Сөзін жерге түсірмей қағып алды. Жоқ, қағып аламыз. Заң ретінде орындайсыз. Ол заң, бізге заң. Әкемнің айтқан сөзі заң.
Бәрімізді жаңағы бір нәрсені айта соған бәріміз, бүкіл сен анамдан бастап бәріміз жүгіреміз оған. Ол сондай, сөйтіп тәрбиеленгенбіз. Қариясы бар елдің, қазынасы бар дейді. Сіздің үйіңіздің қазынасы төрде отырғасын, берекесі кетіп тұрған шығар. Сол берекелеріңізге ешқашан таусылмасын, Құдай қаласа. Сіздерге тек осындай Алладан рахым, ата-анадан разылық тілейміз. Ал балдарым, бата етейік. Алла бір өзіңде ораза ұстадық, бір өзіңе сенім аттық, бір өзіңе тәуекел еттік, бір өзіңе иман келтірдік. Берген ырысқыңмен ауыз аштық. Амандық болсын, тыныштық болсын. Ал ауыздарды. Ері сыйлаған ақжаулықтысы, елі сыйлаған ақсақалы бар. Жегенімен еңбегі адал бұндай отбасы да береке болуы тиіс. Осындай берекені әр қазақтың отбасына тіледік. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.